Сыйлықтармен марапаттайтын боламыз. Кім ләңгі тебе алады, жігіттер? Ләңгі тебетін жігіттер болса, ортаға шығып келсеңіздер. Ләңгі тебесің ба? Міне, бір бала бар уже. Келсеңіздер, тағы да ләңгі тебетін жігіттер. Келіңіздер, тағы да кім бар? Ләңгі тебетін. Ой, молодец. Міне, ұялмаңыздар, ұялмаңыздар. Қатарларымыз жайлап көбейіп жатыр. Келіңіздер, о, міне. Жеткілікті. Ләңгі тебесің ба? Келе ғой, ортаға тұра алыңыз. Ләңгі тебеміз. Екі попытка береміз, екі мүмкіндік дейді. Екі мүмкіндік беретін боламыз. Қайсысы ең үздік көрсеткіш болады, соны есепке алатын боламыз. Түсінікті ғой? Ұстап көруге болады, әрине. Нормально ма? Давайте, кім бастайды? Өзіңіз біліңіз, ал қалай бастайтыныңызды. Қатты жоғары кетіп. Иә, бір аяқтарыңызды кішкене жаттықтырып алсаңыздар болады. Қоймайды. Иә, суға түсіріп алмаңыздар, қазір ұшпай қалады ғой. Кім бастайды? Давай, жігіттер. А, бірінші тренировка дейді, тренировка дейді бірінші, ал, жарайды, көрейік. Кішкене араларыңызды ашсаңыздар, кішкене қазір үстеріңізге тиіп кетуі мүмкін. 10. Жарақат алып қалмаңыздар. Иә, ары қарата сәл ысырылсаңыздар, құрметті көрермендер, қонақтар. Ары қарата сәл ысырылсаңыздар. Жоқ, бермейді ештеңе, әртүрлі кең кең. Кең болыңдар, кең, товарищи. Ары қарай. Иә, қарап жаттығып алсаңыздар болады. Неде, күшті бір не Астанада. 15 рет. 15 рет. Ұшады, ұшады, ұшады. Қанаттары бар ғой. Жоқ, былай тепкенде нешеден есептейміз? Жоқ, 10-нан есептейік, 25. 10-нан да, 10-нан, 10-нан есептейік. 10-нан есептейік, бәрімізге бір бірге қояйық правила. Хорошо? Сразу бесеуін төлейді. Ал, кеттік, ал, жаттық болсақ, давайте, кім бастайды, жігіттер? Кімнің жүрегінің түбі бар бірінші бастауға? Жігіттер, ал, бастайық шетінен. Кеттік. Осы жерде екі мүмкіндік берілетін болады. Қайсысы ең үздік, соны есепке алатын боламыз. Иә, мысалға, біріншісінде 25 тепсеңіз, екіншісінде 35 тепсеңіз, 35-ті аламыз. Хорошо? Кішкене ары қарата жылжимыз қазір. Үстеріңізге құлап кетпесін. Жарақат алып қалып жүрмеңіздер. Бір, екі, үш, 31. 31, да? 10. 10. 20. 31. Ең үздік результат 31, да? Хорошо. Келесі алда, жігіттер, кеттік. Ары қарата жалғастырамыз. Екі мүмкіндік беріледі. Былай секіріп тепкен 10-нан есептеледі. Хорошо? Бір, екі, 12, 13, 14, 24. 24, да? Хорошо. Екінші мүмкіндігіміз. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 40, 42, да? Хорошо, 42. Результаттарды естеріңізде сақтап тұрамыз, ары кетпейміз. 41, 42. 12, 22. 22, да? Иә, екінші мүмкіндігіміз, аға. 12, 11, 12, 22. 52. 53. 53 дейді нәтиже. Барынша ортаға тебетіңдер, иә. 31, 42, 53. Иә, давайте. Ары қарай беттеріңізді тиіп кетеді. Халық санап тұр. Бірінші мүмкіндігіміз кетті. Мынау жерді басып тұратын өтпейді. 10, да? Енді тебілмейтін шығар мынау. Қиындау болатын шығар. Так, сілкіп сілкіп жіберіңіз. Фен жоқ па, фен? Кептіріп жіберейік. Екі да? Ұшпайды да? Басқа жоқ па? Басқа? 31, 42, 53 болды. Соңғы мүмкіндік. Содан кейін бағалы сыйлықтарымызды береміз. Көрейік, көрейік. Үш, бес, алты, алты. Бірінші мүмкіндігіңіз. Ана не Ауа райына байланысты кішкене ыңғайсыздау болып жатыр. Соған қарамастан Бүлдіршіннің ішінде үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, сегіз. Хорошо, рахмет. Ләңгі, ләңгі. Екі, үш, төрт, Шашақтан сыққан. Бес, алты, жеті, сегіз, сегіз. Сегізден аспай қалды ғой. Иә, сығып жіберіңіздер. Екінші мүмкіндігіңіз. Заколка. Заколка на немен істеу керек қой. Сол нәрсемен жасау керек. Үшеу. Хорошо, рахмет. Сегіз. Тек қорғасын теуіп жатыр деңізші. Қорғасын. Енді ауа райына байланысты ғой, түсіністікпен қараңыздар. Басқа жоқ, басқа жоқ, біреу ғана. Осы қыздарға. Қарайық. Кеттік, ал. 10, 20. Ал, жігіттер, ал, уже аяқтап, аяқтап тастайық. Осыдан кейін жігіт тепсе. 20, 20. Хорошо, рахмет. Хорошо. Иә. Қазір осы соңғы болса, аға, сіз соңғы боларсыз. Жаңағы алғашқы орын жігіттер, қазір кетпеңіздер, сыйлықтарымыз бар табыстайтын. 10 да? Екінші мүмкіндігіміз. Екі, үш, төрт, 14. Хорошо, рахмет, жігіттер, рахмет. Рахмет, ойынға қатысқан жігіттер. Жаңа 31, 42, 53. Жаңа алғашқы, кел, ортаға шыға қойыңыздар, аға. Сіз неше болды? 53. Үш. Бізде арамызда бірінші орын алған осы ағамыз. Сыйлық табыстаймын. Рахмет. Құтты болсын. Екінші орын. Жаңа екінші орын алған жігіт қайда? Екінші орын. А, иә, сізге. Құтты болсын сыйлығыңыз, екінші орныңыз. Иә. Ары қарата үшінші орын алған. 31. Ал, құтты болсын, ал. Иә. Құтты Хорошо. болсын бәріңізге. Енді келесі ойынға.